Астанада публицист, халықаралық алаш әдеби сыйлығының лауреаты Амангелді Кеңшілікұлының «Қазақты сүю» атты шығармашылық кеші өтті. Шара қаламгердің 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Амангелді Кеңшілікұлы Торғайда туған. Бұлай алып қарасаң, Торғайда кімдер туған? О, Ыбырай Алтынсарин, Міржақып Дулат, Ахмет Байтұрсынұлы, Созы Бергі болады. Бұлардың барлығын біз егер армақ деп есептесек, тұлпар десек, сәйгілік десек, соның Амангелдің әкесі Кеңшілік Мырзабек Торғайда кіндігі кесілген. Яғни, мына бүгінгі 50 жылдық үлкен қазақты сүю атты шығармашылық кешін өткізіп отырған Амангелді бауырымыз сол тұлпарлардың тұяғы. Мерейтой иесін құттықтауға еліміздің зиялы қауым өкілдері мен белгілі ақын жазушылары келді. Шарада елудің белесіне шыққан сыншының шығармашылығы жайлы сөз болды. Сондай-ақ кеш авторының туындыларынан үзінділер оқылып, театрландырылған көріністер қойылды. Көркем әдебиет сыншысы Амангелді Кеңшілікұлы әлем әдебиетіндегі танымал тұлғалардың өмірі мен шығармашылығын зерттеп, 5 жылдан бері радиохабар арқылы тыңдаушыға таныстырып келеді. Қазіргі таңда қаламгер әдебиеттегі Нобель сыйлығын алған лауреаттардың шығармашылығын кітапқа енгізуді жоспарлап қойыпты. Әлем әдебиетінің классиктерінің туралы үлкен дүниелер жазып жатырмын. Ол жалпы әлем әдебиетін білмейінше біз ешқашан да әлемдік кеңістікке шыға алмаймыз. Сондықтан біз өзіміздің мықты екенімізді көрсету үшін, дәлелдеу үшін әлем әдебиетін білуіміз керек ең алдымен. Олар зерттеуіміз керек. Әлем әдебиетінде қандай үлкен азаматтық, адамзатқа ортақ проблемалар көтеріліп жатыр. Осы тұрғыда мен әлем әдебиетінің классиктерін шығармаларын туралы көптеген мақалалар жаздым. Румиді жаздым, анау күні дәуірде жатқан. Олардың дүниелері бүгінгі таңда да адамзатты тәрбиелеуге, адамзатты ізгілікке баулуға әлі де зор қызметін атқара береді деген ойдамын. Алматыда шығармашыл жастардың «Жастар» 9-шы халықаралық фестивальдің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Дәстүрлі шара Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қорының бастамасымен ұйымдастырылған. Бейнелеу және қолданбалы өнер бөлімін дәстүрлі түрде қамтитын фестиваль аясында Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінің көрме кеңістігінде жас суретшілердің көрмесі өтті. Энергия, жастық шақ, өнер атты байқау Қазақстан, Қырғызстан, Түркия, Украинаның әртүрлі аймақтарының шеберлерінің сан алуан бағыттар мен техникалық тәсілдерде орындалған 60-тан астам туындыларын біріктіруге мүмкіндік берді. Главная цель фестиваля жастар. Фестивальдің негізгі мақсаты ол жасампаздыққа баулу, өз арманыңды жүзеге асыруға баулу. Әр адамның өз арманы мен мақсаты болады. Осындай шараға келген жас бала Алексей Югудинді, Кристина Кретованы көріп шабыттанады емес пе? Ол білімін толықтырып, жаңа бағыт-бағдар алады. Жастар аясында алғаш рет драма кейзе заманауи драматургия фестивалі өтеді деп жоспарланған. Сондай-ақ дәстүрлі түрде Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театры есіктерін айқара ашпақ. Бұл жолы жастар өнер ордасында Семен Чудин, Кристина Кретова сынды әлемдік балет жұлдыздарының қатысуымен өтетін Аққу көлін тамашалайтын болады. Қазақ ұлттық өнер университетінде ағайынды композиторлар Серікжан және Әліби Әбдінұровтардың шығармаларын вокалды орындау бойынша байқау өтті. Музыкалық додаға шығармашылыққа енді қадам басқан студенттер қатысты. Десе де дайындық деңгей жоғары дейді композиторлар. Әр жылы конкурстың өзінің мақсаты талабы бар. Биыл конкурсқа келу мақсатында біз мәңгілік ел атты жаңа жинақ жазып, сол жинақты бүгінгі конкурсқа оның жеңімпаздарына, мынау қазылар алқасының мүшелеріне ұсынамыз. Өйткені мен Астанаға келгеніме 20 жыл болды, сондықтан да осы барлық шығармашылық өміріміз, шығармашылық барлық жеңістеріміз, белестеріміз Астанамен байланысты. Сондықтан да біз үшін бұл конкурс маңызды және де Астанамен байланысты болғанды өте маңызды. Аталмыш байқау 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Жыл өте қызығушылық артып келетін көрінеді. Оған дәлел ретінде байқауға қатыспаққа Қазақстанның әр түпкірінен жиналған жастардың санын келтіруге болады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 25 қазан күні Қостанай облыстық орыс драма театры «Вышел ангел из тумана» спектаклін ұсынады. 26 және 27 қазан күндері солтүстік Қазақстан облыстық филармониясында кинофильмдердегі музыкалар мен ретро-музыка концерті өтеді. 27 қазан күні Қарағандыдағы Шалқыма концерт залында джаз концерті өтеді.